Еліміз бойынша өзгеге өмір сыйлауға құштар жандардың көбі Ақтөбеде тұрады. Былтырдың өзінде 9000 адам донор болып қан тапсырған. Осылайша облыс Қазақстан бойынша көш басында тұр. Орталықтың 2 ай сайын тұрақты түрде қан тапсыратын 250-ге жуық донор бар. Ал күніне кем дегенде 50 ақтөбелік үлес қосады. Орынбасар Шыңғыс орталықтың тұрақты доноры. Қан тапсыру арқылы өзгеге қол ұшын берсем дейді. Бүгінде ол медицина университетінің 7-ші курсында оқиды. Әрі облыстық балалар ауруханасында қызмет етеді. Күнделікті тәжірибесінде алуан аурумен күрескен науқастарды көреміз. Сондықтан дертіне шипаз деген жан үшін сәлде болса үміт сыйласам деген ниет бар. Жалпы өзім қан тапсырам, донор ретінде. Тұрақты донор міне. Келіп қан тапсырып тұрам осылай. Болашақ дәрігер ретінде енді қан тапсыруға былай сол қарап керек емес, ол үлкен шаруа, жауапкершілікпен қарау керек деп ойлаймын. Сондықтан халыққа бір пайданды тигізу мақсатында осылай келіп қан тапсырып тұрамын. Орталықтағы жұмыс әсіресе таңғы сағат 8 мен түскі 1-ге дейін қарбалас. Донорлардың қан тапсыру сәті де осы уақытқа белгіленген. Күніне кем дегенде 50 адам келеді. Өз еркімен келіп донор болатын ақтөбеліктердің қатары жыл санап артып келеді дейді мамандар. Былтыр 9000-нан астам адам қатысып, көрсеткіш еліміз бойынша 2-ші орынға шықты. Қазір мұздатқышта 10000-нан астам қан қоры сақталған. Біз осы Ақтөбе облысының медициналық мекемелерін 100% қан компоненттерін қамтамасыз етіп отырмыз. Ақтөбе облысы бойынша, республика бойынша Ақтөбе облысында үнемі тапсыратын қан донорларының 2-ші орында иеленіп отырмыз. Осы ретте біздер Ақтөбе облысы қан орталығына таңертең донорларды 8 бен 1 аралығында штаттық режимде сұраныс бойынша жұмыс жасаймыз. Ақтөбе облысының тұрғындарына және ірі мекемелердің басшыларына донорлар акцияларды болуға шақырамыз. Осы жылдан бастап қан тапсырған донорларға мүмкіндік туылды. Оның ішінде жаңағы біздің сайт арқылы жеке кабинетке кіріп, қан анализдерін қорытындыларын өздері қарап алуға мүмкіндіктер туылды. Қан орталығы 1941 жылы құрылды, ал қазіргі ғимаратына осыдан 40 жыл бұрын көшіп келген. Ескі әрі аядай ғана ғимаратта 100-ге жуық медицина қызметкері еңбек етеді. Орталық болашақта батыс 3 шағын ауданына көшеді деген жоспар бар. Қазір сол аумақтан жер бөлініп, құжаттары реттелуде. Жаңа нысанға көшсе, штат санын 2 есе арттырып, жұмыс ауқымын да көбейту көзделген. Райгүл Өншібай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.